Баршаңызды қайырлы күн, достар. Сіздермен бірге Айгерім. Бүгін сіздермен жаңа жылдық дастарханға арналған мерекелік салатымызды дайындайтын боламыз. Салатымыз аты мандарин деп аталады. Өте дәмді әрі оңай заттардан жасалады. Міндетті түрде мен каналыма тіркеліп, қоңырау шалып басып кетіңіздер. Біздің салатымызға тауық еті, жұмыртқа, ірімшік, сәбіз және картоп керек болады. Ең алдымен біз тауық етін осылай ұсақтап турап аламыз. Қалған заттарымыздың барлығын осындай үккіштің кішкентай бөлігіне өткізіп алатын боламыз. Енді ірімшігімізді тауықтың үстіне саламыз. Енді жұмыртқамызды қосамыз. Үккіштен өткізілген. Үстіне картоп қосамыз. Мен бір ғана картоп қостым. Және де бір сарымсақ қосамыз, осылай үккіштен өткізіп аламыз да. Жақсылап араластырамыз, дәміне қарай тұз қосамыз. Және жақсылап бірігуі үшін осылай майонез қосып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Енді сәбімізді үккіштен өткізіп алып, осылай пешевой пленканы төсеп, бір келкі етіп, видеода көрсетілгенде етіп жайып шығамыз. Енді сәбіміздің үстіне шамамен бір 2 ас қасықтай салатымызды саламыз. Енді видеода көрсетілгенде жинаймыз, мандариндардың формасын жасап алатын боламыз. Осылай бір-бірімен жақсы бірігіп, мандариндардан айнымай шығатын болады. Міне біздің салатымыз дайын, достар. Жаңа жылда дастарханға міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер видео рецепт ұнаған болса, мен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айгерім, назарланса көп-көп рахмет.